қостанай облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті экономикалық тексерулер қызметі жетел басқармасының аға офицері қозбақовтың әрекеті әшкере болды бұл лауазымды тұлға қорғаушы мұхамеджановпен сыбайласып қазақстан темір жол акционерлік қоғамы аймақтық филиалы өкілінен қылмыстық жауапкершілікке тартпау мақсатымен 3 миллион теңге пара алғаны анықталды қазіргі уақытта қозбақов рудный қаласының ішкі істер басқармасының уақытша ұстау абақтысына қамалып сотқа дейінгі тексеру жұмысы жүргізіліп жатыр